орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз конференциясын бастаймыз. Қайырлы күн. Бүгінгі баспасөз конференциямыз аманат қоғамдық саяхысын тағайындау бойынша бүгіннен бастау алатын байқауға арналып отыр. Добрый день, уважаемые коллеги, представители средств массовой информации. Добро пожаловать на площадку службы центральных коммуникаций. Сегодняшняя пресс-конференция посвящена премии общественного признания «Аманат». Более подробнее о данной премии, этапах проведения и правилам присуждения премии расскажут наши сегодняшние гости. Позвольте представить заместитель руководителя международного секретариата G-Global Салтанат Тимиркулуна Рахимбекова. Общественный деятель, доктор филологических наук, профессор Мырзатай Жолдасбекович Жолдасбеков. Президент общественного фонда «Адамдардың елеулі жетістіктері» Зауре Маратна Бейісова. Этнодизайнер, основатель авторского дома дизайна «Алтын Орда», лауреат премии «Алтын Сапа» Арза Тұрсынзада. Уважаемые гости, добро пожаловать. Уважаемые коллеги, учредителем данной премии является общественный фонд «Адамдардың елеулі еңбегі үшін». И сегодня у нас в гостях директор фонда. Зауре Маратна, пожалуйста, вам первое слово. Уважаемые участники брифинга, позвольте приветствовать вас. И прежде всего я хотела бы поблагодарить Мырзатая Жолдасбековича, Салтанат Рахимбекову и Ирза Тұрсынзада за поддержку наших инициатив и выразить благодарность также, что они нас сегодня не только поддержали, но и дали возможность нам реализовать свои инициативы и реализовать свои проекты. На сегодняшний день фонд накопил достаточно опыта для реализации и продвижения 17 целей устойчивого развития и корпоративной социальной ответственности. Также фонд реализует социальные проекты, благотворительные программы, связанные такие как домики, связанные с детьми с онкологическими заболеваниями. Реализует проект «Марафон побед», который организовывается каждый год в день 9 мая. На котором присутствуют также дети с онкологическими болезнями, которые находятся в ремиссии или у кого уже практически диагнозы сняты, то есть кто сумел выдержать определенные этапы борьбы с таким тяжелым заболеванием. И присутствуют ветераны Великой Отечественной войны, которые с каждым годом, к сожалению, становятся все меньше и меньше. Также фонд на сегодняшний день запустил глобальный проект по Казахстану «Батырленд». Данный проект реализуется будет в трех регионах Казахстана и направлен на поддержание этники, ну, на развитие вообще культуры в Казахстане и сохранение традиций. Также мы намерены осуществлять сотрудничество с международными институтами в области продвижения целей устойчивого развития. И мы планируем при поддержке международного секретариата G-Global в регионах провести различные мероприятия, обучающие семинары по темам устойчивого развития, корпоративной социальной ответственности по программе «Аманат» и проектам G-Global «Коалиции за зеленую экономику». В рамках программы «Аманат» учреждена одноименная премия «Аманат» общественного признания. Фондом учрены следующие номинации: Бабалар Аманаты, Шинар, Бекзат, Арыс, Кайнар, Диктар и Жигер. Данные номинации позволят наградить людей, внесших значительный вклад в культурно-экономическую и общественную жизнь страны. Проект поддержали следующие общественные деятели: учитель президента Казахстана Сейтхан Исаев, государственный деятель Султан Жиенбаев, доктор юридических наук, профессор Султан Сартаев, казахский писатель Абдижамил Нурпиисов, казахский актер, режиссер театра и кино Асанали Ашимов, общественный деятель, доктор филологических наук Мырзатай Жолдасбеков и другие. Нами был создан общественный совет представителей по присуждению премии «Аманат», председателем которого избран Мырзатай Жолдасбеков. Я бы ему хотела сейчас передать слово и также хотела отметить, что миссию почетного посла премии возложена на Ирза Сартурсунзада, которая будет осуществлять нам и содействие в регионах. И премия данная будет в формате социального марафона, двигаться по всему Казахстану. Первая тройка, которая начнет реализацию проекта, это будет
Астана, Карагандинская область, Караганда и Алматинская область. То есть социальный марафон будет двигаться по регионам, по областям и будет, скорее всего, именно тройками, пятерками двигаться. К тому, чтобы мы сегодня объявляем старт премии и торжественную церемонию присуждения премии «Аманат» мы наметили провести в августе этого года в столице Астане. При поддержке международного секретариата G Global есть намерение вывести данную премию на международный уровень. Наш фонд открыт для новых инициатив, и мы призываем все заинтересованные стороны общества присоединиться к проектам фонда. Благодарю за внимание. Спасибо вам. Құрметті әріптестер, келесі сөз кезегі Мырзатайға Жолдасбековке береміз. Қымбатты журналистер, қадірлі інілерім, қарындастарым, Құдайға шүкір, Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдық мерекесін өте жақсы атап өтті ел ішінде. Енді Құдайға тәуба мемлекеттің де елге таланттарға, азаматтарға беріп жатқан сыйлықтары аз емес. Ал енді сонымен бірге мына тәуелсіздік алғалы бері әртүрлі қоғамдық ұйымдар әртүрлі сыйлықтар тағайындап жатыр. Мәселен біздің көптеген өнер білім қайраткерлері тарлан сыйлығын алып жатады. Енді мен осыны естігенде қатты қуанып қалдым. Мына адамдардың елеулі жетістіктер деп аталатын қоғамдық қордың басшысы мына біздің жаңа өздеріңіздің алдарыңызда сөйлеген Зәуре қарындасымыз осындай аманат деген сыйлықты тағайындасақ, ол бүкіл халықтың атынан тапсырылса, оған қоғамдық кеңес құрсақ, қоғамдық кеңеске белгілі-белгілі қайраткерлер кірсе деген ұсыныс жасаған екен. Мен осыны аманат деген ұғымның өзінен кейін ұрпақ айырылып қала ма, осыны ұмытып кетем бе деп қорқып жүргенімді, мұны аманаттың жарқ ете қалғанына алмастай бұлттан шыққан күндей жарқ ете қалғанына қатты қуандым. Сондықтан мен Зәуре қарындасыма шын жүректен алғысымды айтамын. Біз енді елге керек нәрсе болғаннан кейін неге келіспейміз? Келісеміз. Аманаттың мағынасы өте терең, өте жан жақты. Біздің журналистеріміз жақсы біледі. Аманат дос пен достың арасында жүретін аманат бар. Ағайын мен ағайынның арасында жүретін аманат бар. Ауыл мен ауылдың арасында жүретін аманат бар. Жекжат пен жекжаттың арасында жүретін аманат бар. Мемлекеттің өз деңгейінде жүретін аманат бар. Мемлекет аралық жүретін аманаттар бар. Қазақ бұның бәрін басынан кешірген. Аманат деген оғын бүкіл дүниежүзіне белгілі. Мәселен, ар жағына мен барып айтпай-ақ қояйын. Мына біздің хандардың ханы қасиетті Абылай ханымыз нашарлап жатқанда өздеріңіз білесіздер, Бұқар жырау келіп көгін сұраған екен. Сонда Абылай 300-ден сенің жолыңа 3 кісіні құрбандыққа шалсам сенің жаның қалар ма деген екен. Не деген қадірлі адамды. Сонан енді күнде көңіл сұрақ көп жүреді. Бір күні Абылай нашарлап жатады сол кезде. Абылай, Құдайға тәуба, түкірігің жерге түспеген қан болдың, талай жеңіске де жеттің, қиындықтарың аз болған жоқ, енді сені қандай арманың бар деген екен. Менің арманым қала салсам деп едім, көшіп қонып жүрген 300-дің басын қоссам деп едім, көшіп қонып жүрген елімді ұйымдастырып бір ел етсем деп едім деген екен. Сол аманатты мінекей 3 ғасырдан кейін тәуелсіз мемлекет орнатып Абылайдың аманатын бүгінгі қадірменді президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы орындады. 300-дің емес бүкіл Қазақстанды мекендеп отқан халықтың басын қосып отыр. Ынтымақты бірлікті ел етіп отыр. Мемлекет қирандыдан мемлекет орнатты. Қала салды. Қала болғанда өмірі қазақ қазақ болғалы басына бітпеген Астананы салды. Ақорданы салды. Міне осындай біз бала кезімізде соғыс кезде соғысқа аттанып бара жатып елде қалған кісілерге ағайындарына ал менің отбасым бала шағам саған аманат деген деді құлағымызбен естідік. Аманат сертпен бірдей. Оның деңгейін сіздер қазір де көріп отырсыздар. Мәселен елбасы қызметке тағайындайды, облысқа әкім етіп тағайындайды, министрлер тағайындайды. Олар ант беріп атады президенттің алдында, мемлекеттің алдында. Бұл да аманат. Ол президенттің аманатын арқалайды министр. Ол әкім
Ода президенттің алдында аманатты арқалайды. Сондықтан мен ойлайым, қазір біздің мынау кезінде неше түрлі сан жыл соғыс болып титықтаған ел, бір кезде екі мемлекет бітімге келіп, сол бітімді бекітіп шегелеу үшін, соның негізгі гаранты деп, негізгі соның себепкері осы деп, өздеріңіз білесіздер, сол мемлекеттің басшылары хандар бірінің баласын біріне аманатқа берген. Бұл өте бір қасиетті ұғым. Қазір енді елдің үмітін арқалап жүрген, аманатын арқалап жүрген, қазақтың бүкіл барлық аманатын орындап жүрген біздің ең үлкен алдымен айтатын кісіміз ол елбасы, президентіміз. Оның кейін кез келген жерде, мәселен, облыста, облыстың халқының аманатын арқалап жүр. Өзге де, мәселен, мәдениет, руханият саласында да жүрген азаматтар бар. Мен, мәселен, Өмірзақ Айтбаев ағаларымды айтар едім. Қазақ тіл соның ұлы мұратын, сол жанда халықтың аманатын арқалап жүрген азаматтың бірі осы. Мәселен, өнерде де жаңа біздің қоғамдық кеңестің мүшесі болып отқан Асанәлі Әшім, ода, құдайға тәуба, өнер саласында қазақ халқының аманатын арқалап жүрген үлкен азаматымыз деп есептеймін. Енді құдай қаласа биыл осы бірінші рет сыйлық бекіп жатыр, биыл бірінші рет тапсырылатын болып жатыр. Мен жолы болсын, осы сыйлықтың ғұмыры ұзақ болсын, қолымыздан келгенше қызмет етеміз. Ел жер жерде облыстардың бәрінде осындай қоғамдық кеңестер құрылады. Сонымен ақылдасып отырып, барлық жағынан қаншалықты әділ боламыз. Ең бір халыққа сыйлы, халықтың аманатын арқалап жүрген азаматтар осы сыйлыққа ие болады деп есептеймін. Көп рахмет. Рахмет сізге. Келесі сөзді Салтанат Темірқұлқызы сізге береміз. Рахмет, Алибек, құрметті бұқаралық ақпарат құралы өкілдері, бүгін келіп қолдап отқандарыңызға көп рахмет. Халықаралық G-Global қатшылығы осы аманат қоғамдық сый премиясын қолдай отырып, осы премия еліміздің төрін алады деп сенімдеміз. Өйткені Қазақстанның осы 25 жылдығына және де негізгі экономикалық, әлеуметтік экономикалық, қоғамдық, мәдени өміріндегі жарын жанағындай үлкен үлесін қосып жүрген адамдарды халқымыз белсенді бізге ұсынат деп өте сенімдіміз. Международный секретариат G-Global приложит все усилия, всяческое содействие для того, чтобы общественная премия «Аманат» она стала очень нужной, яркой инициативой, которая нужна, наверное, сегодня. Сегодня мы подвели 25-летие развития Казахстана. И ее международный статус, ее достижения в социально-экономическом развитии – огромная роль именно казахстанцев. И поэтому Международный секретариат G-Global, который сегодня имеет 5-летний опыт работы, поддержки многих десятков общественных инициатив, направленных на поддержку всех инициатив для развития страны, как программа партнерства «Зеленый мост», переход нашей страны к зеленой экономике, проведение международной выставки «Экспо». Мы инициируем сейчас и проведем мероприятия, те, о которых сказала Зәуре Бейсовна, Рахмет Мырзатай Жолдасбекұлы. Осы үлкен жұмыстардың бәрін басқара отырып, қоғам кеңестерін жергілікті жерде ұйымдастыра отырып, осы үш айдың ішінде бізге біздің еліміздегі жүрген, еліміздің бүгінгі тарихтан келе жатқан құндылығын дамытып, болашағына үлесін қосып, бүгінгі қазір экономикалық жетістіктеріне өздерінің қомақты үлесін қосып жүрген азаматтар осы премия арқылы тағы да танымалы болса, өздеріңізбен бірге со қазақтардың, қазақстандықтардың атын шығарып, және де осы премия арқылы негізі аманат ұғымын біздің елден шығып отқан осындай үлкен дара премияны негізі дүние жүзінде де жариялайтын болсақ, сол арқылы дүние жүзінде өзінің орнын алатын болса, осы премия арқылы қазақстандықтардың да дүниежүзінің дамуына, оған қосып отқан үлесіне орнын көрсете білсек. Өйткені біздің ең басты қазіргі жетістік, біздің осы ауызбіршілігіміз, тыныштығымыз, және де еліміздің, елбасының арқасында негізі дүниежүзінде
Қазақстанның атын шығарып, мұны бүгінгі кезде Біріккен ұлттар ұйымының мүшесі болып отырмыз. Алдымызда бірнеше шығатын тағы шыңдар бар. Солардың бәрін аман-есен өткізе отырып, бұның бәрі жетістігінің түбінде негізі қазақстандықтардың үлесі. Осы аманат арқылы соны тағы да бір бекітіп алсақ, және де жыл сайын бұл өтетін болса, қолдау болатын болса, онда осы аманатымызды жан-жақты салалардағы аманатымызды негізі болашақтарға жеткізу, және де олардың өздерінің үлесін Қазақстан елінің дамуына, ұлы елінің дамуына жолын көрсету, осы аманат арқылы біз соны бекітсек деген ойымыз бар, соны өздеріңізбен бірге сол мерейлерге жетсек, біздің де мақсатымыз жеткен болар еді. Рахмет. Рахмет сізге. Келесі сөзді Ырза ханым Тұрсынзаға сізге беріледі. Микрофонды қосыңыз. Қайырлы күн, құрметті бақ өкілдері. Сіздердің алдарыңызға осыншама жұрттың барлығын осы төрге алып келіп, осы әңгімені бізге жетелеп отырған ең алдымен ол біздің ата-бабаларымыздың аманаты. Ата-бабаларымыздың осы күнге дейін аман-есен жеткен, сүрленіп, сүрінбей жеткен ең үлкен аманаты ол біздің еліміздің тәуелсіздігі. Биыл 25 жылдық мерейтойын барлығымыз бүкіл жұмылып өткіздік, аман есен, Құдай осы тыныштығымыздан айырмасын. Енді мынау қаз-қаз басқан қазақ баласына сонау көне тарих қойнауынан келіп жеткен аңызға бергісіз аманаттарымыз бар. Сол ол бүгінгі бір айғақсыз ақиқат. Қаншама біздің көне тарихымыздан келе жатқан қандай киелі-киелі аманаттарымыздың осы күнге дейін жетіп, соны аялап алақанына қастерлеп жүрген, аманатқа сертін бұзбай, қызмет жасап жүрген біздің қоғамда қаншама замандастарымыз бар. Ең үлкен аманат әрине ол ана сүтімен аманат болған ана тіліміз. Одан кейін мынау найзаның ұшымен батыр бабаларымыздың қанымен келген кең байтақ жеріміз, еліміз, егемендігіміз. Одан кейін айтылатын ең үлкен мақтанып айтылатын ұлы дала мәдениетін ұлықтайтын ерекше аманаты бар. Ол ұлы дала мәдениетіне біз бас иуіміз керек, біз оны қастерлеп сақтауымыз керек, келе жатқан ұрпаққа мәпелеп жеткізуіміз керек. Әрине, бұл премияның, бұл сыйлықтың дәл қазіргі уақытта осы дүниеге келуі неге деген сұраққа мен айтар едім. Мына жаһандасу заманында шымшытырық болып жатқан қазіргі қоғамдағы бүкіл дүниежүзінде болып жатқан қарама-қайшылықтардың тұсында біздің ел не болады? Бүгінгі жағдайымыз осыны сақтап, осыны өрлетіп, елбасының қойған ең үлкен мақсаты адамзат төрінің 30 мемлекетінің құрамына кіреміз деген сұраққа қалай жетеміз деген кезде мен айтар едім, ең алдымен осы ата-бабалар аманатын сақтап келе жатқан ұрпаққа, әсіресе мынау қара шаңырағымызды биіктететін уықшаншыр ұрпаққа ұлағат болатын арамыздағы осындай азаматтарды іздеп, дәріптеп, бүкіл елге жариялап, сол азаматтардың еңбегін елесек деген оймен жасалып жатқан бұл үлкен сыйлық. Әрине, қазіргі нарықта сыйлықтар өте көп, бірақ жаңа Мырзатай ағамыз айтып кетті, бұл сыйлықтың орны мүлдем басқа. Бұл сыйлықты қашан, жаңа ағамыз айтып отыр ғой, осы қанша уақыт ойланып жүрші едім, осы болашақ не болады, ұрпағымыз не болады, ата-бабадан келе жатқан асыл дүниеміз не болады деп жаңағы өзінің ой тебірінісін айтып жатыр ағамыз. Расында да мен ойлаймын, қазіргі қоғамда бұндай ойлар көз ашық, мен қазақпын деген, қанымен келген, өзінің ата-бабасынан келген асыл дүниесі не болады деп ойландыратын орта бар. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл аманаттың дәл қазір дүниеге келуі өте орынды. Бұл ең алдымен біздің ұлтымыздың қауіпсіздігі үшін қажет дүние. Ұлтымыздың идеологиялық қауіпсіздігі үшін қажет дүние. Тек қана тамыры терең елдің, жігері, рухы, биік елдің ғана, мен ойлаймын, байрағы көкте желбірей алады. Сондықтан да сіздерге үлкен рахмет, осыны қолдап, осы жерге келіп, осы әңгімемізді тыңдап отырғандарыңызға, бүкіл халыққа айтатыным,
бәріміз жұмылып, осы аманаттың қалай біз ұрпаққа жеткізетіндігіміз жайлы, бәрлігіміз жұмылып осыған еңбек етсек екен. Сіздерді соған шақырамын. Назар аударып, тыңдап отырғандарыңызға үлкен рахмет. Әлі талай алдарыңызға келеміз, әлі талай азаматтарымыздың атын айтамыз, әлі талай тіпті ел білмей жүрген азаматтарымыз бар. Қандай тамаша ұлы даланың қандай мәдениетін қастерлеп, мәпелеп отырған қандай тамаша азаматтарымыз бар. Солардың барлығы алдарыңызға жарияланады деп сенемін. Сондықтан да ақ жол бәрімізге тілейтін, аманатымызға серік болайық қасиетті қазақ елі. Рахмет. Рахмет сізге. Құрметті әріптестер, сұрақтар бөліміне көшеміз. Уважаемые коллеги, мы переходим к блоку вопросов. Кезеке жазыңыздар. Бірінші сұрақ. У меня такой вопрос. Станет ли теперь в будущем премия «Аманат» ежегодной? И вот вы озвучили, что у нас на сегодня 7 номинаций. Будут ли в будущем учреждены еще дополнительное количество номинаций? И какие будут подарки и презенты вот участникам, то есть победителям конкурса? Спасибо. Да. На данный момент среди 7 номинаций как бы общественный совет выбрал их в связи с тем, что премия будет сейчас стартовать в Астане и будет набирать, я надеюсь, силу в течение года. Дальше мы собираемся проводить эту премию ежегодно. С учетом того, что будем надеяться, что вовлечение Казахстана и его граждан и жителей будет всеобщее, повсеместное, и будет активно приниматься участие как в выборе номинантов, так и в его продвижении дальше. Так как мы думаем, что со временем номинации будут расширены, список номинаций, и ожидаем, что будут предложены номинации дополнительно, помимо тех, которые мы выбрали сами. Призы будут в виде подарков, ну, наградных статуэток, и, ну, и еще будут призы, я думаю. Единственное, пожалуйста, можно дополнить, и действительно это мероприятие планируется организаторами. G Global является сейчас организатором. Мы планируем, что сможем собрать со всех регионов самых активных граждан регионов, и здесь будет красивейшая церемония награждения. Те нагрудные значки и статуэтки, которые мы сейчас планируем, и ценные, красивейшие призы, они будут вручены, и тем самым мы стартуем и предложение, то, что сейчас сказала Зарема Бисовна, возможно, сейчас, вот после того, как ознакомитесь, в прессе будет более широко опубликовано требование, пока, вот номинации, каким номинациям, кого можно будет выдвигать. И если будут предложения еще дополнительных, я думаю, что мы как оргкомитет на обсуждение вынесем нашему общественному совету. Если будет такая необходимость, это возможно будет решить. А так сейчас 7 номинаций, по мнению организаторов, они охватывают все возможности, все достижения, которые мы могли бы продемонстрировать через деятельность наших людей, внесших такой неоценимый вклад в нынешнее развитие нашей страны. Я хочу добавить, дорогие друзья, и вы правильно задали вопрос, что за премия, что за этим стоит. Все-таки премия, все премия. Я уже на первом заседании, не в полном составе нашего общественного совета, я уже тоже задавал вопрос, что мы будем вручать. Все-таки это очень громкая премия. Я думаю, что там солидно должно быть премия. Это мое мнение. Завершай на лайн. Во-вторых, ну, номинации объявили, да, ну, я думаю, что мы еще общественный совет, мы соберемся, еще, может быть, да уточним, да, название этих. Пока меня лично, как председателя, некоторые названия не устраивают. Между прочим, вот этот аманат, оно вручается прежде всего людям заслуженным, да, в каждой отрасли. Может быть, даже и в системе дипломатии, потому что сейчас, слава Богу, у нас очень много преуспевающих послов и дипломатических работников. Мы должны это учитывать. А аманат – это главное. Аманат – это из поколения в поколение наши предки передают нам сохранение единства народов, наций
вместе в целом. Вот в этом отношении, я думаю, что это самый яркий пример, это Нурсултан Абишевич Назарбаев. Она, біздің бабаларымыз, она билердің бәрі осына зарлак беткен ғой. Елдің, халықтың, бірлігін, көздерін қарашығындай сақтандыр деген ғой. Мынау аманат осыған келіп тұр. Төле би қартайып, нашарлып жатқанда, билердің бие жарықты со кезде, төке не уайымыңыз бар, не аманатыңыз бар деген екен. Сонда Құдайға шүкір елі әйелдер арасында бірлік жаман емес қой. Қырғыз бен қазақтың арасында соңғы кезде сызат түсті, осыдан қорқып отырым, арасы ажырасып кетпесе екен деген екен. Біз енді ағайын бауырмал халықпыз ғой, сондықтан бұл түбінде мен ойлаймын, осы ел қадірлейтін үлкен жақсы сыйлық болады. Оның үстіне менің өтінішім, біздің журналистер ел ішінде дарынды адамдарды, елге шыннан өз басы жерге жеткенше еліп қызмет жасап жүрген, еңбегі сіңген адамдарды, бір ауылдарды асырап отқан біздің азаматтарымыз бар қазір, Құдайға шүкір. Сонда азаматтарды тауып, өздерінің газеттерінде, өздерінің телехабарларында бәрін көрсетеді. Біз бұған да арқа сүйейміз деп ойлаймын мен, шырақтарым. Сондықтан сіздер, журналистер, өте белсенді араласуларыңыз керек. Сіздер ешкімге тартпайсыздар, ешкімге бұрмайсыздар. Сіздер сол ақиқатын айтасыздар. Мен өткенде бірінлерім айтып едім, біз журналистердің сөзіне құлақ асуымыз керек деп. Рахмет жауабыңызға. Пожалуйста, следующий вопрос, Гульмира. Мырзатай аға, пользуясь случаем, сіздің бізге беретін аманатыңыз қандай? Менің журналистерге деген аманатым, қиындықтың бәріне төзіп келе жатсыңдар, төзе беріңдер, адал болыңдар халыққа да. Әлгінде бос жаңағы елді қызықтыратын, тартатын, бірақ ел үшін білдіретін хабарлар жазбаңдар, бермеңдер. Жастарың ұзақ болсын, аман болыңдар, дендерің сау болсын, отбастарың аман болсын, бала шағаларың бақытты болсын. Сол балаларыңа, сендердің бала шағаларыңның төңірегінде жақсылық жүрсін, жамандықтың бәрі айналып қашып өтсін деп тілеймін, шырағым. Мен аманатым осы. Рахмет. Следующий вопрос к Зауре Биисовой. Скажите, пожалуйста, как будет проходить конкурсный отбор? Каковы критерии отбора? И следующий вопрос, предусмотрено ли онлайн-голосование? На сегодняшний момент разработано положение о премии общественного признания «Аманат», где расписана вся процедура избирания, выдвигания номинантов. Соответственно, также расписана процедура избрания и награждение номинантов именно в той номинации, по которой выдвигается номинант. Нашими сейчас сотрудниками разрабатывается программа онлайн-голосования. Я думаю, что со временем она будет запущена, по которой можно будет на сайте фонда специально разработана будет возможности голосования онлайн и, соответственно, также и оставлять там какие-то свои заметки, свои да, заметки. Спасибо за ответ. Пожалуйста, келесі сұрақ, Бахкезер. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіздер. Менің қояйын деген сұрағым. Мына жерде 7 номинация ұсынып отырсыздар. Бабалар аманаты, Шынар, Бекзат, Арыс, Қайнар, Дегдар, Жігер деген. Осы 7 номинацияны тарқатып айтып берсеңіздер, мысалы, Жігерге кімдер қатыса алады, Дегдарға кімдер қатыса алады, қандай? И сосын кейін келесі сұрағым, қазақтың аманатын Қазақстаннан тыс жерлерде де сақтап жүрген қазақтар бар, шеттегі қандас бауырларымыз, сол кісілердің қатысуға мүмкіндігі бар ма бұл аманат байқауына жаңағы номинация үшін? Рахмет. Мырзатайға. Мәселен, інім шетелде жүрген қазақтарды енді біз жақсы көретін үлкен бір қасиетті ұлттың дәстүрін, әдет ғұрпын, салтын сақтап жүр, және тілін сақтап жүр, бұны біз қадірлейміз. Түбінде бұған ешқандай шек қойылады деп ойламаймын.
Мен жерден мен саған өнім шынын айтайын. Бұл енді бәрін мұнда қазір орысша жазылған, біз енді бұның бәрін қазақшалауымыз керек. Оқымай ақ қояйын, бірақ мәселен бабалар аманат деген ол жаңағы халыққа еңбек сіңірген үлкен атақты қызметтер, сосын мәселен шынар деген ол өз саласында халыққа еңбек еткен азаматтардың өзінің биік шыңына жеткен сияқты. Әрқайсының өзінің атағы бар, бірақ мен өз басым жаңа айттым ғой сөзімде, біз бұған қайта ораламыз. Құда қаласа қайта оралғаннан кейін бұның барлығы ақпар газ бетінде жарияланатын болады. Сол кезде өздеріңіз көздеріңіз жеткізесіздер. Бұл жерде бәріне қатысу үшін негізі әр облыста қоғам ұйымдары, қоғам кеңестері бар. Сол қоғам кеңестерімен бірге жергілікті әр облыстың түкпір-түкпір жеріндегі кісілердің бәрін осы жаңағындай шығаруға, номинировать етуге жағдай жасалып отыр қазіргі деңгейде. Әр облыста өз басынша жеке жұмыс тобы жұмыс істейді. Сол жұмыс тобы қағаз түрінде де қабылдайды, және де жаңа бағдарлама бойынша интернет бағдарлама бәрі топталып, мынау жаңағы қоғам кеңесі оны белгіленген кейін болғаннан кейін әр номинацияда 10 адамға дейін болуы мүмкін. Негізі облыстан осы 7 номинация бойынша бір-бір жеңімпаз болу керек. Сол бір-бір жеңімпаз негізі мынау орталық осы республика деңгейде өткен үлкен осы мерейлі шараға сол бір-бір номинациядан облыстардан иелері әлбетте қатысады. Солардың ортадан жаңағы 7 номинация бойынша республика деңгейінде жеңімпазы жаңа анықталады. Рахмет. Сонан кейін жаңа сіздің қосып отырған. Мен бір ауыз қосайын деп едім де, жаңа осы премияны жаста болса ақылына салып, осы премияны өзінің жаңағы қоғамдық қорынан тағайындап отырған Зәуре Маратқызы қарындасыма алғысымды айттым ғой, ондағы алғы. Енді бір алғысымды мына G-Global дейтін өзіндей сондай бір бүкіл дүниежүзілік мемлекет аралық оны экономика қатынасын дамытатын осындай бір алаң құрып отқан елбасымыздан бастап соны қолдап отқан осы қазір Қазақстанда құрылған осының халықаралық секретариатына шын жүректен алғысымды айтайын деп отырмын. Бұл өзі қазір енді құдайға тәуба көріп отырсыздар ғой, кеше біз атымыз бар, затымыз жоқ, ешкім біз сыйламаған, танымаған мемлекет едік. Қазір құдайға тәуба мемлекет, үлкен ірі мемлекеттерге мемлекет болып қалыптастық. Қазір еларалық үлкен қақтығыстар, солардың бәрін шешетін мемлекетке, мәмлегер мемлекетке айналдық. Кеше ана жыл баяғы Тәжікстанның арасы бүзілгенде, бұзылғанда тәжіктердің келуі, кеше мәселен мына орыс пенен Украина мен Ресейдің арасы шатасқан кезде де бәрі бізге келіп жатты елбасына. Мынау қазір Сирия мәселесінде де солай болып жатыр. Ал енді қазір мына G-Global дегеніңіздің өзінің бір жағы үлкен мағынасы, кейін ғана өзім мән бердім, өте биік екен. Бұл жаңағы ел мемлекетпен жаңағы 20 атақты мемлекет бар ғой, G20 дейді оны. Соныменен жаңадан дамып келе жатқан мемлекеттердің арасындағы сол бұл өзі бір дәнекер осы. Осыған осы ұсынысты енгізіп отқан біздің президентімізге де шын жүректен алғысымызды айтамыз. Құдайға тәуба, осы күні мен кеше бір ақпараттарды қарасам, бір кітапты да оқып шықтым айналайын. Осыған арналған елбасының кітабын да оқып шықтым, сөйтсем қазір осының жаңағы әлгі 130 мың сайтта бұл тіркелген екен қазір. 20 басқасын айтпағанда 21 Нобель сыйлығының лауреаттары қолдапты. Мен Құдайға тәуба деп отырмын. Құда қаласа осы бәрі жақсы болады. Орза ханым, микрофон. Жаңа сіздің қосқан ойыңызға үлкен рахмет айтам, себебі ұйымдастыру азаматтар өзіміз өзара сөйлесіп отырғанда біз осы мәселені көтергенбіз. Бұл тек қана қазақ халқының ғана аманаты емес, бұл адамзаттың аманатына айланса екен деп. Себебі қазіргі заманда барлығымыздың жаңағы қатты ойландыратын мәселе бұл жер шарының аман есен ары қарай дамуы. Сол жаңағы международный аманат деп келтірілді, бүкіл дүниежүзін аралайтын аманат деп. Әрбір ұлттың, әрбір жер шарындағы мемлекеттердің бәрінің көксеген, аңсаған, қойған мақсаты бұл ең алдымен жерін, елін сақтап қалу. Сондықтан да мен ойлаймын, жаңағы айтқан ойыңызға үлкен рахмет.
шетелде тұрған қазақтарды, өзіміздің қандастарымызды, бауырларымызды міндетті түрде қосамыз. Тіпті бұл бір сондай бір жақсы ой болды. Одан кейін бұл аманаттар арасында да бүкіл адамзаттың дамуына үлес қосып жүрген белді азаматтардың барлығын көргіміз келеді. Ол енді келесі жаңа болашаққа қойып отырған бір мақсаттарымыз. Үлкен рахмет. Рахмет сізге. Құрметті әріптестер, көрсетілген тақырып бойынша тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Есть ли еще вопросы в рамках заданной темы? Сұрақтарыңыз жоқ болса, осымен біз баспасөз конференциямыздың жұмысын аяқтаймыз. Баршаларыңызға келгендеріңіз үшін көп рахмет.